Елдос Баялышбаев Талдықорған қаласындағы асар мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған жаттығу фитнес-клубының жетекшісі. Мұнда көбіне дене бітімі түрлі жағдайдан зақымданған азаматтар келеді. Бір кісі болған, 14 жыл коляскада болды. Сол кісі тұрып үйреніп алды. 7 жыл жатқан балалар бар. Солар еңбектеп үйреніп алды. Осыдан 4 жыл бұрын жігіт достарымен бірге көлік апатына ұшыраған. Салдарынан омыртқасына зақым келіп, қолаяғы қимылсыз қалды. 6-шы мойын омыртқасы сынған уақытта сүйек жұлынға кірген. Полностью аяқ қолы іш жер қозғалмай қалды ғой, тек қана сөйлеп жатқан. Басқа түскен жағдайдан соң Елдос аяққа тұрудың жолдарын өздігімен іздей бастады. Ғаламтордан тапқан әдісімен орталық ашу идеясын көп ұзамай жүзеге асырды. Жол картасы 2020 бағдарламасы арқылы 3 миллион теңге грант ұтып, қаражаттық қимыл қондырғыларына жұмсады. Залдағы аппараттардың 18-і түгел арнайы мамандардың қолымен жасалған. Бұны ағасы жасап берген, сайт деген ағасы, интернеттен көрдік. Интернеттен көріп, бұл пиоларды сатып алғанға жағдай болмады, себебі бұл оқылан миллионы тұрады. Мына жамбасы бұлшықеттерге арналған, мына жерге жатады, себебі келген адамдардың бәрі авариядан кейін, неден кейін неалған белдерін ұстай алмайды. Сондықтан жатып, жамбас сүйек, бұлшықеттерін осы жерде біз жаттықтырамыз. Қолдану әдісін келушілерге жаттықтырушы мен дәрігерлер көрсетеді. Алғашында 1,5 жыл ішінде төсекте қимылсыз жатқан 35 адам еңбектеп үйренді. Еңбектеп жүрген 25 жан арнайы жүру арбасымен қадам басты. Ми қолым істемейтін, өзім тамақтан алмайтын, осында келіп, 2,5 ай ішінде қолым толық келді, өзім тамақтаным. Ал Елдостың өзі осында жаттығудан соң 6 айда отырды, 1 жылда еңбектеді. 2 жылда жүру арбасымен аяғынан тұрып қадам жасады. Біз көзіміз жетіп, неге біз басқадай осындай жаным жан адамдарға қол ұшымызды бермейміз? Ұлымыз екеміз сондай ойланып, шешімге келіп, 20-дан астам тренажер жасадық. Бүгінде Талдықорған қаласындағы жалғыз орталыққа еліміздің түкпір-түкпірінен адамдар келеді. 200-ге жоқ жан көмектің болатыны көз жетті. Ал Елдос өзінің саулығын түзеуге деген талпыныстың нәтижесі осылай болатыны аса қуанышты. О, қазір қанша адам пайдасын көріп атыр, қанша адам үйден шықты. Өте қуаныштың бір жағынан, өткені балаларын көрсен, көздерін қуанып атқан, тұрып үйренген. Қазір Елдостың жасы 23-те. Өзі тұратын шаһардағы Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде бағдарламашы мамандығы бойынша оқып жүр. Жігіт жоғарғы оқу орнын тамамдаған соң жаңа жобаларды жүзеге асыруды көздеп жүр. Соның бірі өзі секілді жандарды жұмыспен қамту. Мен тоқтамаймын бәрібір де. Бұрықтан пайда табасам, енді өзім ана жұмыс істейтін орын ашқым келеді. Өзім сияқты бар. Типография сияқты, ондай орындар, ондай тек қана осы өзім сияқтылар жұмысқа алу үшін өздерін анын тауып, өздерін жүретіндей. Елдостың тағы бір мақсаты мүмкіндігі шектеулі жандарға арналған үлкен кешен ашу. Жүзеге асса, орталықтағыдай жылына 15-20 адам ғана емес, бұдан екі есе көп кемтар жандарға көмектесері анық. Қазір жобаның сызбасы дайын. Қаланың жаңа ауданынан орталыққа 1,5 гектар арнайы жерде бөлінген. Бұндай травма алған, бұндай ауру адамдарға, если барлық нәрсе комплексте болатын болса, бассейні болса, ипотерапиясы, тренажерный залы, ЛФК-сы, массажы, барлығы бірге болған кезде нәтиже күшті болады. Қазір Елдос қаражат мәселесін шешу үшін түрлі байқауларға қатысып жүр. Нәтиже боларына сенеді, өйткені ол бұған дейін бірнеше әлеуметтік жобалардың жеңімпазы атанды.